Абай Құнанбайұлы, «Әсемпаз болма әрнеге». Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тап та арқалан. Қайратпен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға. Әділет, шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз біте қалса қазаққа, алдың жалын, артың үз, барар едің қай жаққа? Пайданы көрсең бас ұрып, мақтанды іздеп қайғылма. Мініңді ұрлап, жасырып, майданға түспей бәйге алма. Өзіңді барымен көзі керіп, артыламын деме өзгеден. Күндестігін қоздырып, азапқа қалма езбеден. Ақырын жүріп, анық бас, еңбегің кетпес далаға. Ұстаздық қылған жалықпас, үйретуден балаға. Көлеңке басын ұзартып, алысты көзден жасырса, күнді уақыт қызартып, көкжиектен асырса. Күңгірт көңілім сырласар, сұрғылт тартқан бейуаққа. Төмен қарап мұңдасар, ой жіберіп ар жаққа. Өткен өмір қу соқпақ, қыдырады талайды. Кім алдады, кім тоқпақ салды, соны санайды. Нені тапсаң, оны тап, жарамайды керекке. Өңкей уды жиып ап, себеді сорлы жүрекке. Адасқан күшік секілді, ұлып жұртқа қайтқан ой. Өкінді, жолың бекінді, әуре болма, оны қой. Ермен шыққан ит қылып, бидай шашқан егінге, жай жүргенді өрт қылып, тыныш өлсеңші тегінге.